Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сендермен бүгін мен Духа. Бүгінгі видеода бізде Дамир ағамыздың ученигі болып видео түсіретін боламыз. Дамир ағаның ученигі болғанда енді сәл андай настройкасын сұрап шайып кетпейміз, бірақ Дамир ағаның стилінде ойнап бүгінгі видеодағы брендингті көтеретін боламыз. Сіздерден керемет лайк пен комментарий, ал менен болса керемет те сіздерге видео. Ал біз көп созбай видеомызды бастаймыз достар. Ал достар, көріп тұрғандарындай біз қазір пикқа түсіп бара жатырмыз. Қазір пиктан лутать етіп аламыз да дальше өзіміздің өмірімізді осы жерде сүре беретін боламыз. Слишком ерте түсіп қойған сияқтымын, потому что пиктің тура шет жағында тұрмын ғой кәдімгідей. Қазір осы жерден лутать етіп алайық тезірек. Мұнда уже адамдар бір-бірін уже қырып жатыр, жойып жатыр, ал бізде әлі лут алмағанбыз ғой. Қазір тезірек барып лутать етіп аламыз да и дальше өмірімізді осы жақта сүре береміз деп айта берсең, иә. Дамирдің ученигі болғанда менде, чисто андай ПП деген сияқты, UMP деген сияқты луттармен топ-прау керек болады. Так что, достар, енді келесі видеода кімнің ученигі болайын, соны жазып кетіңдер. Оппа, мында үстіде біреу тұр ғой. Қазір осы үсті деген атпаймын, дайын тұрмын, и все, достар, бірінші килл бізде кетті. Яғни біз Дамирдің стилімен бірінші адамды уже ұрып тастадық, уже таяқ жеп қалып, бізден има уже бізге атып отыр, еба так. Ема сразу стенка қойып үлгердім. Қазір сразу аптечкамызды қабылдап аламыз, бірақ қабылдамай қойсам да болады. Мынау үлгермей қалдым, қазір атып, сәл аптечка қолданып жоқ, сразу кеттік басқа, сразу хедшот беріп жібердім. Достар, көріп тұрғандарындай, енді Дамирдің стилі ойнау оңай емес, былай үйреніп келе жатырмын. Енді мынау хпға қарасыңдаршы, ема. Чота шагтардың дауысы шығып тұрғандар ма, или мен өтірік айтып тұрмын ба? Жоқ, міне тұр екен уже. Так бағасына таңқ етіп жүргесің ғой, анау құрт сияқты таңқ етіп жүргесің ғой, чотан ба. Айтпақшы достар, мен жасымды көп сұрап кеткен болатын. Мен айта кетейін, сразу 2012 достар, енді 13 жастамын ғой, енді ютуберлікке нормальный деп ойлаймын. Енді жақын арада мен де сәл досым Жан, Дамир сияқты ютуберлер болуға тырысам. Ойбай, артымда келе тұр, әңгіме келе жатсам. И так басына қалай алмай келе жатырмын. Ай, все, басына таңқ етіп жүрдім, жаңағыдей. И қазір сразу лутты алып алайық. Так, мында лутта особо түк жоқ, потому что он жаңа ғана тірілген бір бот па, бір нәрсе екен. Анда тағы бір адам туылып жатыр. И сразу денесін зажимать етіп жүресің. И анау қашып кетті. Қазір мына жақпен кіріп кетеміз да басына фанқ береміз жаңағыдей. Енді сәл Дамирдің стилімен болғасын, Дамир енді чисто басқа береді ғой. Так что енді сөйтіп ойнайын деп шештім. Мында тағы бір адам жүр. Анау жаңағы біздің ананы атып кеткен бала емес пе, который имаммен даже мына мұтқағам ғой. Мне тағы біреу келе жатыр. Так, зажимать етпсе хотя бы. Давай. И так көтереміз. Так, тимей жатыр. Ай, все, достар, біреу кетті. Енді қазір лутать етуге барайық. Мұнда адам жүр ғой тағы. Так, тигіз үлгермедім. Қазір тағы барам да. И так, басқа дыңбе жүрдім. Все, достар, уже менде 6-шы килл болып кетті. Ал достар, қараңдар, мен қазір мынаны басына таңқ берем. Ойбай, өқ қала жатағасың ғой. Еба, қыпа, аз болып қалды, өзім өлі қала жатағасың ғой бір боттардан. Қайдағы жоқ боттардан ұтылуға желание жоқ. Так, сразу қазір қыпал болу керек. Так, мынаны жөндеп алайық, броняны, и все, дальше көтеріп алу керек. Сосын достар, көріп тұрғандарындай, менің каналымда скоро енді 100 подписчикқа аз қалды. Енді сол 100 подписчикқа көтеріп, и дальше больше 1000 подписчикқа қарай басайық. Енді достар, активімді көтеріп кетейік. Енді достарына таратып кетіңдер видеоны. Ал бізде осындай керемет видеоларды сала беретін боламыз. Достар, келесі видеода ноқсты салайын ба, кімнің ученигі болайын, соны комментарияға жазып кетіңдер. Ал қазір бізде осы Дамирдің стилінде ойнапты жалғастыратын боламыз. Көріп тұрғандарындай достар, мына жақта мясо болып отыр екен. Енді мен де бір жабылып кетейін деп бүйтіп қалдым. И біреуін почти өлтіруге сәл қалды бүйтіп қалдым да басына даңқ беріп жібердім. Дамирдің стилімен, как обычно. Енді мында дейнджер болып отқасын, сәл қыпымды алып жатсам, артымда адам ғой сүйсем. И бұл кезде мен дальше көрмедім. Так что мен былай жылжып қарайын деп жатырмын. Мында адам бар негізі артымда, но видеода именно түспей қалған ғой. Қазір мен осы жаққа қарай бара жатқан кезде что-то адамдар ата бастайды ғой, көздеріңіз байқайсыздар. И қазір қарайсыздар, ары қарай видеода қарап кетіңіздер. Ал достар, көріп тұрғандарындай мен осы жерде келе жатырмын. Енді қазір нормальный лут жинап алдым. Бірақ енді сәл мынау неме тұр ғой, ближнингта менде UMP, это же нормально, потому что бұл енді Дамирдің стилімен UMP-мен қырып жүремін. Жаңағы баланы міне көріп тұрғандарындай достар, қазір атып жүреміз, и почти өлді, и все, мен де артымнан қадап тастады. Бірақ менде қазір екінші жизнь бар, осы жерден түсем да өз лутымды алып, дальше жалғастыратын боламын. Нормально, жаңағыдей лутымды жинап келе жатсам, мына жақта екі балапандар маған жабылып бара жатыр екен. Енді сәл Дамирдің стилімен бастарына таңқ берейін десем, енді біреуіне барайын десем, біреу жабылып кетеді, біреуіне барайын десем, тағы біреу жабылып кетеді. Енді сәл Нұрстың тактикасын қолданып бүйтіп жабылып, сәл бүйтіп мансабет етіп кеткен жайым бар енді. Так что достар, енді YouTube
енді қазір топ құрауға тырысып көретін боламын. Енді потому что шансырақ көп. Себебі менде уже ойында онлайндардан уже тірі қалғандардан 10 адам қалған ғой. Енді мен қазір осы жерден тағы адамдарды іздеймін, және де іздемей қоям ойым, потому что достар, мына жақтан сәл бүйтіп шетке қарай қашамын да, мен тактикам бойынша адамдардың өздері қырылып алғанын күтемін да, и последний адам қалған кезде бір-бірімен жабылып кетемін. Короче, шет жақтан тұтқиылдан шабуыл жасаймыз. И солай бізде Дамирдің стилі қабылданатын болады. И айтпақшы достар, менде 9 уже килл. Енді 9 килл это же нормально, по идее. Енді мен бүгін Дамирдің стилімен ойнағандықтан это нормально деп ойлаймын. Енді мен особо қатты ойнамаймын. Так что енді барынша ойнағанымша ойнадым достар, қолдап кетесіздер деген ойдамын. Соңында ал достар, құттықтап кеттіңдер, менің тактикам іске асты. Ал қазіргі уақытта біз келесі адамды күтудеміз. Яғни мен және де тағы бір қарсыласым қалған болатын. Қазір сол қарсыласымды күтіп тұрмын. Енді бүйтіп сәл ойлана келсем, мен сәл тез мансауат етіп уже Дамирдің арқасында, яғни Дамирдің ученигі болған арқасында сәл ойнап үйрендім. Ойбай, уже сөйлеп жатқан кезде артымнан адам келіп қалып отыр ғой. Так, мен даже көріп тұрған жоқ. Міне келе жатыр екен ғой. Так, бүйтеміз да, и все достар, зажиммен қырып кеттік. Ал достар, құттықтап кетіңдер, бүгінгі видео бізде уже өз мәресіне келіп жетті. Біз Дамирдің стилімен топ-1-ді алдық. Ал ендеше сіздерге көп рахмет. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға сау саламат болыңыздар. Пока-пока, чау.